Ғаламдық мәселелерді шешуде Қазақстан басты қозғалтқыш бола ала ма? Осындай жауапкершілігі зор Астана экономикалық форумының басталуына санаулы күн қалды. Биыл конгресс біршама жаңарып отыр. Қатысатын спикерлері саны да бұрынғыдан көбірек, салмақтылау көтерілетін мәселелерді өзекті. Қазақстандық сарапшылар дүние жүзінен жиналатын саха саясаткерлердің ұсыныстары мен мықты мамандардың тың жаңалықтарын асыға күтуде. Өйткені бұл форумның қорытындысы бойынша Қазақстан технологиялық, өнеркәсіптік, экономикалық салаларда өзгерістер енгізуі мүмкін. Альбина Әшім әңгімелейді. Астана экономикалық форум 10 жыл қатарынан өткізіліп келеді. Сандарды сөйлететін болсақ, осы уақыт аралығында форум үшін елордаға 150 мемлекеттен 50 мыңдай делегат келген екен. Олардың ішінде 20 Нобель сыйлығының иегері, шетелдік жоғары деңгейдегі 30 саясаткер бар. Сондай-ақ, осы уақыт аралығында 20 миллиард доллардай соманы құрайтын 300-ді меморандумға қол қойылған екен. Биылғы форумда нәтижелі болады деп күтілуде. Қазіргі заман тым жедел, технологиялар күн сайын жаңарып, ілгерілеп келеді. Сондықтан Қазақстан цифрлық жүйеге көшуді жөн көріп отыр. Экономикалық форумдағы басты бағыттардың бірі сандық әлем екенін ескерсек, жаңа технологиялардың тілін жетік меңгерген шетелдік мамандардан аларымыз мол, дейді отандық сарапшылар. Цифрлық Қазақстан деген бағдарламаны қабылдадық, және мемлекеттің қазір қабылдап жатқан бағдарламаларының көбінің аясында цифрландыру мәселесі қарастырылады. Бірақ енді біз осы атқарып жатқан шараларымыз қаншалықты дұрыс, немесе олардың тиімділігінің жоғары болуы үшін ары қарай біз бағыт-бағдарымызды қалай түзету керек, соған бір өзімізге тәжірибе жинақтайтын үлкен алаң болады деп ойлаймын. Бұл жерде бізді басқа мамандыққа бет бұру, әрбір адамның қарым қабілетін үнемі өзгерістерге бейімдеп отыру мәселесі тағы да қарастырылады деп ойлаймын. Урбандалу да бүгінгі күннің басты тенденцияларының бірі. Қазір жер бетіндегі адамдардың жартысынан астамы ірі шаһарларда тұрады екен. Адамзаттың басым бөлігі үлкен қалаларға қоныстануы ел экономикасын аграрлықтан өнеркәсіптік бағытқа бейімдеді. Ал қала тұрғындарының тұрмыс тіршілігі қолайлы болу үшін жаһанның дамыған елдері жаңа технологияларға бет алуда. Мегаполистерді ақылды қалаларға айналдыруда. Қазақстанда бұл қадамды құп көреді. Города разные, города... Қалалардың барлығы әртүрлі, қалалардың дамып отыруы шарт, алайда олардың әрқайсысы әртүрлі бағытта өркендейтінін де ескеру қажет. Астана мен Алматыны алсақ, Астана жаңадан салынған қала, бірақ елордамыз болашаққа бағдар жасау, инвестициялар тарту мен технологиялар енгізу бойынша өзінің мүмкіндіктерін тиімді пайдаланып келеді. Ал Алматы өзіндік дәстүрлері қалыптасып қалған үлкен тарихы бар қала. Мұнымен қоса Алматыда қордаланып қалған мәселелер көп, сондықтан әр мегаполиске қатысты әртүрлі бағыттар таңдалады. Жалпы жыл сайын форум қорытындысы бойынша ел үкіметі әлемдік сарапшылардың ұсыныстарын қарастырып, Қазақстанға қолайлысын іріктеп алады. Биыл да билік өкілдері, шетелдік мамандар көптеген тың идея береді деп үмітті. Альбина Шым, Мақсат Тастембеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.